Jamal and Ganja. Bet bitin tastar bitin bastar. Sen dispittin zat var. Ешкімге айтпа. Оставь там это, а где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят уже давно. Ментом где-то мархтаб жёг, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. Так, где реагент, ты чекни глаза. Кармане пятка и 5К, тоқта. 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 Там наполовину как Тирион. Все злые, будто бы учили Слизерин. Тизеры. Надо бы по-быстрому отправить визоры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было, нам не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли замок, скированный под сигарет. Суровые гризли убили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только 5 на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии сегодня познакомились с ботаникой.
Континентте тікелей эфирімді тек текелер көреді тебірен теңге келеді дегенмен өскен жерімде келейін қойып қойдым көлденең сөзімді қайталайды бүкіл ел менде бәрі жақсы қалыпты он бақсы бүгін кешке не істейін деп ауыртпаймын басты бізде чист хас хули жаспын Хули кеттік бәрін таста сондықтан да Қазақстанда бір ғана банда бұл қазақи пропаганда 5000 қалтамда қайдан тапсам да сенің қалаңда шайқалады орыннан саған да орын бар армандар орындал соңда сенбегендер сорындар қалтамда тек қана 5К тоқта Үш рет революция болды. 2 рет ашаршылық болды. 2 рет дүниежүзілік соғыс болды. Қай уақытта біз тоқшылық көрдік. Жігіттер білесіңдер, 60 жыл мен 85 жылда Қазақстанды кім басқарды? Димаш Ахметұлы Қонаев аға. Сол уақытта бүйірлерің шығып, қарындарың тойды, киімдерің бүтінделді. Сондықтан біздің мінекей әруақ затты адамыз осы. Жаңағы 2 ел емес, бұл кісі 4 ел Айтқаныңызға рахмет. Не болса да бірге жасайық.